Хромтауда Айтеке бидің ескерткіші бой көтерді. Тарихи тұлғаның ел білмейтін ерлік оқиғаларын ескерткіш басына жиналғандар айтып берді. Сөз басын әріден бастасақ. Сонау Есімхан тұсында көзсіз ерлігімен талайға үлгі болған батыр Жалаңтөстің жақын туысы Айтеке Байбегұлы 1644 жылы Самарқан мен Бұқараның арасында орналасқан Қыз Бибі тауының етегінде дүниеге келген. Жастайынан хан кеңесінің мүшесі болып елдегі дау-дамайды парасаттылығымен шешкен кемеңгер тұлғаның сөзшеңдігі ұрпаққа аян. Өңірлік тарихшылары бидің замандағы небір тарихи оқиғаларға тоқталды. Даңқты бидің бітімгершілікпен шешкен дау-дамайларын сөз етті. Әрі ділмар шешендерге ескерткіш қоюдың келешек ұрпақ алдындағы мән маңызын түсіндірді. Мұны қалаға ерекше көрік берген монументтің ұзындығы 25 метр, ені 1 метр. Туындының авторы өңірдегі көптеген тарихи тұлғалардың ескерткішін мүсіндеген белгілі мүсінші Жеңіс Жұбанқосов. Облыс әкімі Қобда ауданына барды. Ауламанаты жобасының жүзеге асу барысымен танысты. Жобаның арқасында бау-бақша шаруашылығының жандануына үлес қосып отырғандардың бірі Жалғас Бегесенов. Негізгі мамандығы мұғалім, бау-бақша ісіне бала күнінен құмар. Қызығушылығын кәсіпке айналдырмаққа 7,1 миллион теңге несиеге ие болып, 500 түп алма көшетін сатып алған. Данияр Өтегенов болса, жоба аясында дизайнерлік кілем тоқу цехын ашты. 2,4 миллион теңге несиеге керек жабдықтар мен қажетті материалдарын сатып алған. Екі адамды жұмыспен қамтып отыр. Ауыл тұрғыны кәсібінің ерекшелігі кілемге клиенттердің тапсырысы бойынша түрлі суреттер салады. Ал Аружан Жұмағалиева құс шаруашылығын дөңгелетіп отыр. 8,6 миллион теңге несие алды. Кәсіпкер ауданды тауық жұмыртқасымен түгел қамтып отыр. Енді көрші аудандармен қалаға жеткізбек ниетте. Бұл жұмысқа облыс әкімі қолдау болатынын жеткізді. Айта өтейік, жоба басталғалы Қобдада атаулы әлеуметтік көмек алушылар саны 27-ден 15-ке дейін азайған. Құс шаруашылығын дамытатын 14 бау-бақша бойынша 5 жоба іске асырылды. Сондай-ақ 13 шағын бизнес субъектісімен бір балық шаруашылығы ашылған. Кәсіпкерлікті қолдау шарасы жалғаса береді. Баубек баба ұрпақтары Ақтөбеде бас қосты. Олар кіші жүз әлімұлы, соның ішінде шектіден тараған. Кеңес үкіметінің солақай саясаты салдарынан кезінде Өзбекстан, Қарақалпақстан, Түркіменстан мен Түркия, Қытай жеріне ауып кеткен. Егемендік алғаннан кейін қайта елімізге орала бастады. Сенбі күні ғылыми-практикалық конференция өтіп, ғылыми-практикалық конференцияда өңір ғалымдары бабадан тараған Меңдіқожа Ибн Аминов, Елтоқ Дінмұхамедов, Жанғазы Жолаев, Ақпақ Шайыр және Тағыберген Жамашұлы сынды белгілі тарихи тұлғалар туралы зерттеулерін ортаға салды. Облыс әкімі биыл 90 жасқа толатын белгілі ақтөбелік педагог Зоя Біралованы құттықтап барды. Аймақтың әлеуметтік экономикалық және мәдени дамуына қосқан баға жетпес үлесі үшін алғысын білдірді. Жарты ғасырлық өтілі бар мұғалімге облысқа сіңірген еңбегі үшін медалін табыстады. Зоя Әбілғазықызы еңбек жолын 1955 жылы бастаған. Ұзақ жылдар Ақтөбе гуманитарлық колледжінде қызмет етті. Ол кітаптардың мұғалімдерге арналған әдістемелік құралдардың авторы, қазақ тілі қоғамын құрушылардың бірі. Көп жылғы мінсіз еңбегі үшін Қазақ КСР жоғары кеңесінің құрмет грамотасымен және басқа да наградалармен марапатталған. 23 маусым мемлекеттік қызметшілер күні. Кәсіби мереке қарсаңында қызмет батыл зияткерлік сайысы өтті. Жарыста қала мен аудандардан жиналған 20-дан аса қатысушы бақ сынады. Қатысушылар мақал-мәтелдерді қаншалықты білетінін көрсетті. Мемлекеттік қызмет және ата заң туралы сұрақтар қойылды. Ақтөбелік спортшы Құрман Азамат грек-рим күресінен Азия жеңімпазы атанды. Ол Ақтөбе облысынан шыққан тұңғыш Азия чемпионы. Палуан Бішкек қаласында өткен 2023 жылғы Азия чемпионатында 60 келіге дейінгі салмақта өнер көрсетіп, көп ішінен топ жарды. Алтын медаль иегерін жерлестері теміржол вокзалынан күтіп алды. Құрман Азамат 22 жаста. Спортшы грек-рим күресімен 12 жылдан бері айналысып келеді. Жекпе-жек өнеріне жастайынан жаны құмар ақтөбелік бұған дейін де бірнеше халықаралық турнирге қатысып, күміс жүлде қанжығалаған. Бұл жолы бабы келіскен палуан чемпион атанып, ел мерейін үстем етті. Чемпионатқа 16 елдің кіл мықты спортшысы қатысты. Жаттықтырушысының сөзінше Азамат Құрман барлық қарсыласын айқын басымдықпен жеңген. Спортшының ендігі мақсаты Финляндияда өтетін әлем чемпионатында еліміздің көк байрағын желбіретіп жеңіс тұғырынан көріну. Арман Қабыловтың «Қазына» кітабы жарыққа шықты. Бұл жас ақынның екінші жыр жинағы. 500 данамен шыққан кітапта 100-ге жуық өлең бар. Ал ол өңірдің кітапханаларына таратылады. Жинақ авторы мемлекеттік қызметші, сондықтан кітаптың тұсаукесерін мемлекеттік қызметшілер күні қарсаңында өткізді. Тұсаукесерге оқырмандары және облыстық мәслихат депутаттары қатысты. Автордың айтуынша, мемлекеттік қызметтегі шығармашылық адамдары дарынын дамытуға міндетті түрде уақыт табуы тиіс.
23 маусым Қазақстан полициясы күні. Әсіби мереке қарсаңында өңгірлік полицейлер қан тапсырып донор болды. Қан тапсыруға полиция департаментіне қарасты басқарма мен бөлімшеден 50-ден астам полиция қызметкер келді. Ерікті түрде донор болды. Қан тапсырмас бұрын полицейлердің бәрі де дәрігерлік тексеруден өтті. Олар қан тапсырып, өзгенің өмірін сақтап қалуға көмектесуді азаматтық борышы санайды. Осылайша олар қиналған жанға қол созуды тек сөз жүзінде ғана емес, іс-әрекетімен де көрсетті. Науқан бір ай бойы жалғасады. Белгіленген уақыт аралығында кез келген қала тұрғыны донор бола алады. Тек қан тобыңы сәйкес келсе болғаны. Трансплантациядан кейінгі және диализдегі жандар арасында республикалық спартакиада өтті. Ресми түрде ашылу салтанаты ұйымдастырылды. Қатысушылар еліміздің түкпір-түкпірінен келді. Барлығы 4 ойын түрінен сайысқа түсті. Ағзасын ауыстырған және диализде жүрген адамдар арасында спорттық сайыс өткізу 2017 жылдан бері қолға алынған. Мақсат біреу трансплантациядан кейін де салауатты өмір салтын сақтап, спортпен шұғылдану. Сол арқылы сапалы әрі ұзақ өмір сүруге мүмкіндік жасау. Сайыскерлер Атырау, Маңғыстау, Қостанай, Ақмола, Түркістан және Абай облысынан 100-ден аса қатысушы келді. Оның ішінде 18-і ақтөбелік, көпшілігі әлемдік додаларда бой көрсетіп үлгерген. 4 күндік сайыстан үздік шыққандардан ұлттық құрама жасақталып, халықаралық жарыстарға әзірлейтін болады. Жерма екінші маусым еске алу және аза тұту күні. Елдегі барлық мешіт пен шіркеуде екінші дүниежүзілік соғыста хабарсыз кеткен жауынгерлердің рухына құран бағышталды. Сұрапыл сәтте мерт болған азаматтарды туған туыстары еске алды. Өмірзақ Ермағамбетов екінші дүниежүзілік соғысқа қатысып, хат хабарсыз кеткен әкесінің інісін 5 жыл бойы іздеген. Ағасының жерленген жері тек былтыр анықталыпты. Іздестіру жұмысына атамның аманаты қоғамдық бірлестігі көмектескен. Қоғамдық бірлестіктің құрылғанына 4 жыл болған. Ұйымның басты мақсаты соғыста үстісі жоғалып кеткен қазақстандық сарбаздарды табу үшін жүйелі іздестіру жұмысын жүргізу. Олар ата-бабасын іздеген облыс тұрғындарынан келіп түскен өтініш негізінде даярланған тізім бойынша жұмыс істейді. Бірлестіктің тыңғылықты жұмысы нәтижесінде бүгінге дейін 2000-нан астам сарбаздың жеке басы анықталып, жерленген жері табылған. Ұйым көмегіне 7000-нан астам адам жүгініп өтініш білдірген. 23 маусым Қазақстан полициясы күні. Бұл мереке 2007 жылы ерен еңбегі үшін ішкі істер органдары қызметкерлерін ресми түрде марапаттау мақсатында белгіленді. Кәсіби мереке қарсаңында учаскелік инспектор Нұрдастан Жүсіпбеков өз мамандығының қызығы мен қиындығы туралы айтып берді. Нұрдастан Жүсіпбеков 27 жаста. Оның иығында қазірдің өзінде 3 жұлдыз бар. Аға лейтенант халықтың игілігі үшін қызмет етуде. Өйткені учаскелік полиция инспекторының қызметі күнделікті әрі тікелей тұрғындармен қарым-қатынасты қамтиды. Нұрдастан отбасындағы бірінші полицей. Оның бақылауын алған ауданда 3000 адам тұрады. Ірі әлеуметтік нысандарда жетерлік, бұл жауапкершілікті арттырады. Сондықтан аға лейтенант тәулік бойы аудандағы тәртіпті ұйымдастыруға әрқашан дайын. Кез келген полиция қызметкері сияқты Нұрдастан Жүсіпбеков те генерал болуды армандайды. Бірақ алдымен қоғамдағы тыныштық пен тәртіпті сақтауға зор үлес қосқысы келеді. Ол үшін форма киген заманауи кейіпкер күнделікті өз учаскесінде профилактикалық экскурсия жүргізіп, азаматтарды қабылдап тұрғындардың өтініштеріне жедел жауап береді. Дені сау ұрпақ ұлт болашағы осындай атаумен жастар арасында шағын футболдан турнир өтті. Қалалық жастар ресурсы орталығы ұйымдастырған сайыс салауатты өмір салтын насихаттауға бағытталған. Жарыста мектеп оқушылары мен колледж студенттері бой көрсетті. Қатысушылар 14 пен 35 жас аралығындағы жастар. Барлығы 10 командасын қатысты. Салауатты өмір салтын сақтап, спорттық ойындарға қатысуда жастар өте белсенділік танытты. Дене шынықтырып қана қоймай, өзгелерге үлгі болу мақсатымыз дейді олар. Барлық команда ойыншыларына алғыс хаттар табыс. Ал үздік көрінген жеңімпаздар орталық атынан арнайы диплом және медальмен марапатталды. Ақтөбелік полицейлер кәсіби мерекесін атап өтті. Қоғамдық тәртіпті қадағалап, өзге үшін өз өмірін қатерге тіккен сақшылар жылдағы дәстүрмен салтанатты шараға жиылды. Бұл еңбектің еленетін уақыты. Үздік қызметкерлер ішкі істер министрі Марат Ахметжановтың бұйрығымен мерекелік марапатқа ие болды. Мереке иелерін облыстың бас полицейі құттықтады. Қазақстан Республикасы ішкі істер министрі Марат Ахметжановтың бұйрығымен 20-дан астам қызметкер марапат алды. Оның ішінде бірнеше қызметкер мерзімінен бұрын шен алса, енді бірі бір саты жоғары шенге ие болды. Өзгелері құқық тәртібін қамтамасыз етуге қосқан үлесі үшін және ішкі істер органдарының үздігі төсбелгісімен марапатталды. Сонымен қатар салтанатты іс-шараға жас полиция қызметкерлерінің ата-аналары шақырылды. Оларға полиция департаменті бастығы атынан қызметтегі жетістігі үшін алғыс хат табыс етілді. Еліне адал қызмет етуге ант берген 8 жас Ақтөбе полициясының қатарын толықтырды.
Қалада халықаралық олимпиада күні аталып өтті. Спорттық акция ұйымдастырылды. Шараға шаһардағы балалар жасөспірімдер спорт мектептерінің оқушылары келіп қатысты. Халықаралық олимпиада күніне арналған шара триатлон саябағында өтті. Есірткіге қарсы жүгіру тақырыбында ұйымдастырылды. Мақсат теріс әрекеттерге тосқауыл қойып, нашақорлықпен күресу. Белсенді өмір салты арқылы есірткіге құмарлықтың алдын алу. Өңірде облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасына қарасты 35 мекеме бар. Онда 21 мыңнан астам бала жаттығады. Бүгінгі шараға қаладағы 21 білім мекемесінің 500-ге тарта тәлім алушысы қатысты. 2,5 шақырым жүгіріп жарысты. Жеңіл атлетикалық жүгіруге қатысқан барлық спортшыға спорттық жейде бас киім табысталды.